12 жасқа толған балаларға арналған фильм. жылдың тамыз айы. Алапат соғыс басталғалы бір жыл болған. Майданнан күн сайын қаралы қағаз келіп жұрттың қабырғасы сөгілген. 18 жасар жігіт аға кегін арқалап жау бүйрегін тесіп өтуге ант етті. Майданға аттанды. Темірінде тағдырының немен аяқталары әлі белгісіз. Армалы шырты, сіздермен бірге Ұлы дала ұлағаты деректі фильмдер топтамасымен мен Ғани Құлжанов. Назарларыңыз Ұлт арнасында болғай. Сан ғасырлық жаугершілік заманды басынан өткерген дана қазақ жебенің ұшындағы темірді енген жерінен қайта шықпайтынына қарап темірен деп атаған. Өткір мінезді батыл ұлдарын темірінге тегіннен тегін баламаса керек. Сағдат Нұрмағамбетов қан майданда темірінде тегеурін танытты. Сағдат Қожахметұлы Нұрмағамбетов 1924 жылы 25 мамырда Ақмола облысы Ақкөл ауданында дүниеге келген. 1942 жылы әскер қатарына шақырылып, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, Беларусь майданында, Солтүстік Кавказ, Украина, Молдавия, Польша, Германия майдандарында соғысқан. Пулемет взводын, ротаны, 5 екпінді армияның атқыштар батальонын басқарды. Гитлер канцеляриясын шабылдауға қатысты. 1946 жылы әскери академияны, 1981 жылы бас штаб академиясын бітірді. 1950-1989 жылдары азаматтық қорғаныс штабының бастығы, Орта Азия әскери округы әскерлері бастығының орынбасары, оңтүстік әскер тобы бастығының бірінші орынбасары. 1990 жылдан Қазақстан Республикасы соғыс, еңбек және қарулы күштері ардагерлері кеңесінің төрағасы. 1991-1992 жылдары Қазақ КСР мемлекеттік қорғаныс комитетінің төрағасы. 1992-1995 жылдары Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі, армия генералы. 1996 жылы Қазақстан Республикасы президентінің кеңесшісі қызметтерін атқарды. КСРО, Ресей, Украина басқа да мемлекеттердің ордендерімен марапатталған. Оқысы бірді айтады, мен дейді, әскер болып ойнаған жоқ, мен географиядан сабақ беремін деп айтатын дейді. Сосын географияны өте жақсы білетін ол. Міне тағдыр солай болды, соғысқа қатысып кетті. Бұл тағдыр тек Сағдаттың басына төнген тағдыр емес еді. Күллі адамзаттың басына түскен ауыр сынақ, алапат соғыс. Өмір үшін күрес, оны ерлік жасайын деп емес, еріксіз, көзсіз ерлікке баруға мәжбүр етті. Өмір үшін кім қорқпай майданға шығалса, өмір сүруге соның ғана толық қақы бар дейді. Дәл осы ұлылардың сөзін мына ауылдан майданға аттанған Сағдат Нұрмағамбетов көбірлеп айтып бара жатқандай көрінді. Батырдың туған топырағы осы рухты бойына сіңіріп, өз тіршілігін жалғастырып жатқандай. Өзі қарапайым ауылда өскен, отты шоқты ашаршылықты бастан кешкен, өмірдің ащысы дәмімен, қара нанның аузынан кетпейтін дәмімен соғысқа дейін кіріп, ол жерде де көріп өскен. Яғни бейбіт өмірдің бір минуттық тәттілігін сезіне білетін адам болатын. Генерал-лейтенант Нұрмағамбетов. 45 жаста ер алды. Кейін осы Қытаймен жаман жағдай болғанда бізде Средиземноморский военный округ құрылды. ЦК КПСС-тің жағдайымен. Сонда ағамыз бірінші замы болды. Бірінші замы болып, начальник гарнизоны Матинский гарнизоны болды. Жерде көп жұмыс істеді. Сонда бізге ағамыз, бізге көп үлгі болды. Неге дейсіз? Қашан амандасақ та атымен айтатын. Сыйлысымен бізге сонда жас балаларға тәрбие сонда берген. Сонда
Осы Срединзадзе көп жағдай шешті. Көп гарнизонда үйдері болмады. Сол үйдерді салды, полигондарды салды. Сөйтіп үлкен жұмыстарды жасады. Кейін ол кісі Венгрия кетті. Венгрия бірінші зам болып. 89 жылы ағамыз пенсия шықты. Ол кісі екінші алтын кенезгерін ұсынған. Мына Берлин операциясында бұл кісі 500-ден астам фашистерді қырған. 1000-нан астам тұтқынға алған кісі. Пешков деген командир, полк командирі бұл кісіге екінші кеңес орденді жібереді. Бірақ ағамыз аламай қалды. Жиырма жасында кеңес одағының батыры атанған Сағдат Нұрмағамбетовтің есімі аңызға айналды. Соғыстан кейінгі бейбіт күнде әскери саланың ең жоғарғы лауазымында адалдық пен әділеттің өлшемін келешек ұрпаққа ұғындырған баянды ғұмырын бастады. Енді мен өзімнің жеке ойымда оғысының өндір өлгенше ешқандай қиындықты мойындамай жеңе білгендігі жақсы әсерман қалды. Және өзінің сондай салмақты парасаттылығынан есімде қалды. Мысалы, ақсақалдың өзінің өмірі жайлы, жалпы әскери өмірі жайлы жазылған 4-5 кітабы бар. Бірақ сол кітаптардың ішінде бірде-біреуінде Чернобыльде болған туралы оқиға айтылмаған еді. 1986 жылы 26 сәуірдегі Чернобыль атом станциясындағы аса ірі техногендік апатты қатаң құпиямен одақ халқынан жасырып қалуға тырысты. Осынау саяси ойынға айналған апаттың адамзатқа төндірген ауыр қасіретін Сағдат Нұрмағамбетов шарасыз күйде қабылдады. Ол кісі Орта Азия округінде ұзақ жыл, бақандай 18 жыл қолбасшы орынбасары болды. Яғни биліктің басында жүрді. Бірақ соған қарамай өзінің жалғыз ұлын Талғатты Чернобыльге жіберді. Жалғыз ұлын өлімге қиып жібергендей еді. Сол кездегі саяси жүйенің құпиялығын сақтай отырып, мемлекет алдындағы берген антынан таймас адалдығы ұзақ жылдар бойы жариясыз болып келді. Чернобыльге ұлын жіберген кезде осы білді қандай қауіп қатердің алдында тұрғандығын және өзінің ұлын тығып алып қалуға болмайтынды. Ел үшін, жер үшін, отанының тапсырмасы үшін ол әрдайым дайын тұрды, жанын қия білді. Кез келген қиындықты өзінің қабылдаған антына сай көтере білді. Жаратқанның қазаққа сыйлаған алтын таң атты. 1991 жылдың 16 желтоқсанында Қазақстанның жоғарғы кеңесі тәуелсіздік пен мемлекеттің егемендігі туралы заң қабылдады. Егемендіктің арқа сүйер тірегі қарулы күштер қиын қыстау кезеңде абдырап қалды. Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі болған Сағдат Нұрмағамбетов қазақ еліне өлшеусіз еңбек сіңірді. Әскер толық құрылмай тұрғанның өзінде Сағдат Қожахметұлы ең бірінші мына 93 жылы 26 адамды Фрунзе академиясына жіберді. Басқа да мына оқу орындарын ашуға өте жоғары мән берді. Сағдат Нұрмағамбетов өзіне жүктелген аса жауапкершілігі мол қызметте кәсібилік тәжірибесін ғана танытып қоймай, артына өлмес өнеге қалдырған алып тұлға. Асқар Таудай қамқор әке бола болды. Кез келген сол 92 жылдардан бер қарайға әскердің Қазақстан қарулы күштерінің мына құрылған кездегінде тарих бастауында тұрған кез келген командирдің, яғни бүгінгі командирлердің аузынан Нұрмағамбетовтың шинелінен шыққан офицер деген сөзді естуге болады. Ол кісі маған әке де болды, ағамдай да болды, сырласым болды, ақыл сұрайтын төн төрағам болды. Жүрегі ашық, мінезі бай, сабырлы. Қандай қиын жағдай болмаса да, ешқашанда ашулаған жоқ. Сонда бәріміз біз таң қаламыз. Қиын болды. Мынау 92 жылы, қазір айтуға болады, бір жылда біз 25 мың адам жібергенбіз. Жібергенде бәрі жерге жібереміз.
СНГ болмағанда бәрі солдаттар шынға келе жоқ болды. 13 мың адам солдаттар қуып жіберді. Сөйтіп сол адамдарды біз іздедік. Бір адамды соттаған жоқпыз. Неге сен қашып кеттің? Неге сен келдің деп. Сонда 2 жылда 1,5 адамға жеткіздік. Бір солдаттарын үйге жібердік, бір солдаттарын әскерге жібердік. Сол қиыншылық уақытта ағамыз қандай сабырлы болды. Тәуелсіз елдің қорғанысын нығайтып, қабілетін арттыратын болашақ әскери мамандар темірдей тәртіппен, терең білімге, бірдей сусындаумен қатар ұлттық сападағы маман болуы қатаң талап. Дәл осы ұлы мақсат батырдың әр сәт сайын ойланатын сансыз армандарының бірі еді. 1999 жылы елбасының тікелей бастамасымен генерал Сағдат Нұрмағамбетов атындағы республикалық Жас Ұлан мектебі Астана төрінен бой көтерді. Бұл жағдайда Абай атамыздың мынандай шумағы есімізге түседі. Бұл өмірдің қызығы махаббатпен. Көрге кірсең үлгілі жақсы атақпен. Арттағыға сөзің мен ісің қалса, өлсең де өлмегенмен боласың тең деген екен. Сондықтан сөзі қалды, ісі қалды. Ол кісінің тұсында қаншама адамдар қиын қыстау заман болып жатса да көп адам баспана алды. Сосын армия генералы атағында жүргеннің өзінде ол біз сияқты қатардағы офицерлерден кездескен сайын сұрайтын. Үй алдың ба? Жағдайың қалай? Семьяң қалай деп. Өйтіп жоғары лауазымда жүріп төменгі буындағы әрбір офицерлерден, болмаса мына келісімшарттағы қызметкерлерден, сарбаздардан бәрінен сұрай беруге әркімнің уақыты жете бермейді. Демек айтайын дегенім, ол кісі елмен бірге, халықпен бірге көпшіліктің ішінде өмір сүрді. Кешегі күн, бүгінгі тарих. Батырдың әділет жолында аянбай тер төккен әр сәті дәуірлер жылнамасында мәңгілік алтын әріптермен жазылып қала бермек. Ал қолбасшыда қандай қасиет болу керек? Оны Бауыржан Момышұлы айтты. Қолбасшының бойында әділдік, адалдық, адамгершілік болу керек деп. Сонда ғана сарбаздары болмысынан мемлекеттің өкілі екенін көреді, әділетті төреші екенін көреді, қатаң айыптаушы екенін көреді, қызу жақтаушы екенін көреді, қамқорлы әке екенін көреді. Осындай әкеміз болып өткен ұлы тұлға. Сағдат Нұрмағамбетовтың ғұмыр жолындағы әрбір асу даңқты қолбасшының дара қасиеттерімен ғана өлшенеді. Есімі ел жүрегінде сақталған адам ғана бақытты. Тәуелсіз елдің әскери тарихында ол мәңгілік асқақтай беретін алып тұлға болып жазылып қалады. Офицердің бойында қандай қасиет болу керек? Оны айтқан Суворов эталон истинного офицера деп. Офицер батыл болу керек дейді. Бірақ батыл болсаң, қызбалықсыз бол дейді. Жедел болу керек дейді. Жедел болсаң, асығыстықсыз бол дейді. Бағынышты бол. Офицер енді бағынышты ғой. Бағынышты болсаң, бас ұрусыз бол дейді. Қызметшіл болсаң, пайдақорлықсыз бол дейді. Табанды болсаң, табанды бол дейді. Табанды болсаң, қасарушылықсыз бол дейді. Намыс қой болсаң, намысшыл болсаң, даңғойлықсыз бол. Жеңімпаз болсаң, масаптанусыз бол. Бастық болсаң, менмендіксіз бол. Сондықтан осындай қасиеттерді бойына жинаған Сағдат Қожахметұлы Нұрмағамбетов біз үшін өнеге, біз үшін үлгі. Осы жастардың бойында, біздің түлектердің бойында 50% осы қасиеттердің болса, бізде онда қызметімізді бостан-босқа атқарып жатқан жоқпыз деп ойлаймын. Аласа болмаса биіктің, тар болмаса кеңдіктің мәнін ұғынбайтын шығармыз. Бәрі салыстырмалы түрде дараланады.
соғыс болмаса бейбітшілік болмас бұл. Ал бейбіт күннің қадірін соғыс болмаса бағындай алмайтынымыз тағы бар. Кейіпкеріміз сан түрлі салыстырмалы белестерден өзінің дара болмысын қалыптастырды. Осымен мен сіздермен қоштасамын. Алаш жұрты, аманда аман болғай.